Самай сүйек, ос темпорали. Өте күрделі сүйек, себебі бұл сүйектің ішінде нервтер, артериялар өтетін өзектер орналасады, және есту және тепе-теңдік мүшесі орналасады. Самай сүйектің 4 бөлігін ажыратады. Қабыршақты бөлігі, парс сквамоза. Дабл бөлігі, иілген табақша тәрізді, парс тимпаника. Және ең үлкен және қатты бөлігі, тасты бөлігі, парс петроза деп аталады. Парс петрозаның құрамына процессус мастоидус, емзікті өсінді, және пирамида кіреді. Пирамида мінекей 3 қырлы болып келеді. 4 бөлігі қосылып сыртқы есту тесігін құрайды. Порус акустикус экстернус. Порус акустикус экстернусқа енетін болсақ, әрі қарай біз сыртқы есту жолына өтеміз. Миатус акустикус экстернус. Миатус акустикус экстернус түбінде мембрана тимпанимен аяқталады. Мембрана тимпани дабыл жарғағы ортаңғы құлақтан бөліп тұрады. Парс сквамоза мен парс тимпаниканың шекарасында фиссура тимпано-сквамоза атты дабыл қабыршақ саңылау орналасады. Осы саңылауға қатты тасты бөліктің бір өсіндісі кіріп, бұл саңылауды 2 саңылауға бөледі. Фиссура петро-тимпаника және фиссура петро-сквамоза. Тасты қабыршақ және тасты дабыл саңылаулары. Егерде натуральды сүйектен қарайтын болса, мұнда мінекей көруге болады. Мінекей парс петроза кіріп, 2 саңылауға бөліп тұратын анық көрінген. Фиссура петро-сквамоза және фиссура петро-тимпаника. Парс тимпаника мен емзікті өсіндінің арасында фиссура тимпано-мастоиді дабыл емзікті саңылау орналасады. Қабыршақты бөлігінің сыртқы бетін ажыратады. Самайлық беті фацес темпоралис және милық беті фацес церебралис. Сыртқы бетінде артериальды жүлге орналасады. Сулкус темпоралис. Алдыңғы бөлігінде қабыршақты бөлігінің процессус зигоматикус орналасқан. Ол 2 түбірмен басталады. Алдыңғы және артқы түбірмен. Процессус зигоматикус бет өсіндісі. 2 түбірдің аралығында фосса мандибулярис атты төменгі жақ сүйектің шұңқыр орналасады. Бұл шұңқыр төменгі жақтың айдаршығымен немесе басымен байланысып, артикуляция темпоромандибулярис самай төменгі жақ буынын құрауға қатысады. Осы шұңқырдың алдына қарай туберкулум артикуляри атты буын төмпешік орналасады. Бұл төмпешік ауызды қатты ашқан кезде төменгі жақ төмен түседі. Сол уақытта төменгі жақ осы шұңқырдан шығып кетпес үшін кедергі жасайды. Ұстап қалады. Шығып кетуінен сақтайды төменгі жақ сүйекті. Милық бетінде парс сквамозаның қабыршақты бөліктің импрессионес дигитаты, сульце артериозиатты саусақ іздері және артерия жүлгелері орналасады. Процессус мастоидусты қарастыратын болсақ, процессус мастоидус бұл өте күрделі өсінді. Бұл өсіндінің астында инцизура мастоиді, емзікті тілік, оған параллель орналасқан сулкус артерия акципиталис, шүйде артериясының жүлгесі орналасады.
Егер де біз процессус мастоидусты кесіп қарайтын болсақ, оның ішінде ауалы ұяшықтар орналасады. Ауалы ұяшықтар үңгірге ашылады. Антрумастоидум, ал ұяшықтар целлюлі мастоиды деп аталады. Осы үңгір антрумастоидум, ол дабыл қуысымен байланысады. Сондықтан егерде дабыл қуысының қабыну процесі орын алатын болса, онда осы өсіндінің шырышты қабығының қабынуына кеп соқтыруы мүмкін. Ал егерде іріңді ісік болатын болса, іріңді ісік антрумастоидумға, антрумастоидумнан целлюлі мастоидуға өтіп, іріңді мастоидитке әкеп соқтырады. Егерде іріңді мастоидит орын алатын болса, онда осы процессус мастоидустың жоғары жағында алаң бар, сол алаңды кесіп, трепанация деп аталады, кесу, трепанация жасап, іріңді сыртқа шығаруға әрекет жасайды. Процессус мастоидустың форамен мастоидум деген тесігі бар. Пирамиданы қарастыратын болсақ, пирамиданың табаны ол процессус мастоидусқа қараған. Ал ұшы алдыға және медиаль бағытта орналасып, пирамиданың ұшы сына сүйек пен шүйде сүйекке бағытталады. Пирамиданың үш бетін ажыратады. Алдыңғы беті фациес антериор, артқы беті фациес постериор және төменгі беті фациес инфериор. Алдыңғы беті мен артқы бетінің шекарасында жоғарғы жиек орналасады, марго супериор. Ол жерде sulcus sinus petrosi superiorис атты жоғарғы тасты қойнаудың жүлгесі орналасады. Ол жүлге веналық қойнаудың ізі болып келеді. Жоғарғы тасты веналық қойнаудың ізі. Артқы беті мен төменгі жиегінің шекарасында sulcus sinus petrosi inferioris, төменгі тастақы қойнаудың жүлгесінің бір бөлігі орналасады. Екінші жарты бөлігі ол шүйде сүйекте орналасады. Шүйде сүйекпен байланысқан кезде толық жүлге түзіледі. Sulcus sinus petrosi inferioris. Пирамиданың алдыңғы бетінде қандай құрылымдар орналасқан? Пирамиданың ұшына қарай батыңқы орналасқан. Үшкіл нервтің батыңқысы импрессио тригемини. Бұл жерде үшкіл нерв, ол бас миының 5-ші жұп нервісі, осы нервтің түйіні орналасады. Артқа қарай екі жүлге орналасады. Sulcus nervi petrosi majoris және sulcus nervi petrosi minoris. Үлкен және кіші тастақы нервтердің жүлгесі. Ол саңылаулармен аяқталады. Hiatus canalis nervi petrosi majoris, hiatus canalis nervi petrosi minoris. Үлкен және кіші тасты нервтердің өзегінің саңылауы. Өзектердің өзі сүйектің ішінде орналасады. Сонда сол өзектерде нерв өтеді, ал нерв хиатус арқылы шығып, әрбіреу өзінің өзегіне жатады. Hiatus canalis nervi petrosi majoris пен minoris'тің артқы жағында мынандай шығыңқы бар. Бұл доғалы шығыңқы, немесе қырат. Eminentia arcuata. Бұл қыраттың астында ішкі құлақ орналасады. Ішкі құлақтың сүйекті лабиринтінің бір жартылай өзегі осы сүйекті көтеріп, осы қыратты түзеді. Осы қыраттан латераль орналасқан құрылым тегмен тимпани деп аталады. Тегмен тимпани дабыл шатыры. Бұл шатырдың астында ортаңғы құлақтың бір бөлігі болып табылатын дабыл қуыс орналасады. Латеральды жағында осы тегмен тимпаниді шектейтін саңылау фиссура петросквамоза деп аталады. Пирамиданың артқы бетіне келетін болсақ, дәл ортасында ішкі есту тесігі порус акустикус интернус. Ол тесікке кіретін болсам,
Meatus acusticus internus атты ішкі есту жолына өтем. Бұл тесікке 7-ші жұп нерв nervus facialis кіріп, 8-ші жұп нерв nervus vestibule cochlearis шығады. Processus mastoidus'тың милық бетінде sulcus sinus sigmoidus атты ірі жүлге орналасқан. Ол жоғарыда шүйде сүйегін қарастырған кезде аталған сигма тәрізді қойнаудың жүлгесінің ортаңғы бөлігі. Porus acusticus internus пен sulcus sinus sigmoidus'тың аралығында fossa subarcuata доғасты шұңқыр орналасады. Доғасты шұңқырдың төменгі бөлігінде apertura externa aqueductus vestibuli кіребер су құбырының сыртқы апертурасы орналасады. Пирамиданың төменгі бөлігіне келетін болсақ, процессус mastoidus'тан алдыға қарай процессус styloidus атты біз тәрізді өсінді орналасады. Натуральды сүйектен қарайтын болсақ, мінекей процессус mastoidus. Процессус mastoidus пен процессус styloidus'тың арасында foramen stylomastoidum біз емізікті тесік орналасады. Алдыға қарай жүретін болсақ, fossa jugularis атты мойындырық шұңқыр орналасады. Бұл мойындырық шұңқыр самай сүйектің инцизура jugularis мойындырық тілігімен қосылған кезде инцизура мінекей jugularis атты тесікті түзеді. Инцизура jugularis. Fossa jugularis'тың алдына қарай ұйқы өзегінің сыртқы тесігі орналасады. Foramen caroticum externum сыртқы ұйқы тесігі. Бұл тесіктен ұйқы өзегі басталады. Foramen caroticum externum мен fossa jugularis'тың шекарасында fossula petrosa атты кішкентай тесікше орналасқан. Тасты тесікше fossula petrosa. Самай сүйектің ірі өзектері. Бірінші өзек ол canalis facialis деп аталады. Canalis facialis meatus acusticus internus'тың түбінде басталып, пирамиданың білігіне перпендикуляр бағытта өтіп, hiatus canalis nervi petrosi majoris'тың тұсында артқа бұрылып, вертикаль бағытта төмен бағытталады, foramen stylomastoidumмен аяқталады. Бұл өзектің ішінде nervus facialis бас миының 7-ші жұп нервісі өтеді. Келесі өзек canalis caroticus. Canalis caroticus сыртқы ұйқы тесігімен басталып, алдымен жоғары бағытта өтеді, сонан кейін алдыға бұрылады. Алдыға бұрылып, пирамиданың ұшында ішкі ұйқы тесігімен аяқталады. Ішкі ұйқы тесігін тұтас бас қаңқасынан көруге болады. Foramen caroticum internum. Үшінші өзек canalis muscula tubarius. Canalis muscula tubarius'ты қабыршақты бөлікпен пирамиданың аралығында орналасқан фиссура петросквамозаның алдыңғы жағында орналасқан тесік арқылы кірсек, біз сол өзекке өтеміз. Натуральды сүйекте, мінекей, қазір мен кірем, мінекей, canalis muscula tubarius. Canalis muscula tubarius'тың ішінде горизонталь бағытта орналасқан перде бар. Ол перде осы өзекті екі жартылай өзекке бөледі. Жоғарғы жартылай өзек semicanalis musculi tensoris tympani деп аталады. Дабыл жарғағын керіп тұратын бұлшықеттің жартылай өзегі. Төменгі жартылай өзегі semicanalis tuba auditive деп аталады.
есту түтігінің жартылай өзегі, не болмаса есту түтігі орналасады. Есту түтігі жұтқыншаққа ашылады. Тұтас басқан қасында, мінекей, кіретін болсам, мінекей, Евстафьев түтігіне кірдім. Евстафьев түтігі немесе есту түтігінің маңызы, ол дабыл қуысының ішіндегі қысымды сыртқы ортаның қысымымен тепе-теңдікке келтіреді. Ауаны жұтқыншақтан дабыл қуысына өткізеді. Рахмет.